Қазақ ұлттық қыздар педагогикалық университетінде жаңа ереже. Бұдан былай қашықтан оқитын студенттер күндізгі бөлімге ауысып, офлайн оқу керек. Бұл жаңалыққа студенттер наразылық білдіріп, өздерінің келісімінсіз сырттай бөліміне күндізгі бөлімге ауыстырып жібергендерге ашулы. Жаңа ереженің шығуына не себеп, енді мәселе қалай шешіледі? Екі жақты тарапты тілшіміз Ұлағат Арғын тыңдап келді. Бұл қазақ ұлттық қыздар педагогикалық университетінің студенттері. Мұндағылардың бәрі де екінші жоғары оқу дипломын алу үшін оқуға түскендер. Болашақ мұғалімдер қазір бірінші курста оқиды. Бастапқыда қашықтан оқуға болады деген естіп, бәрі құжаттарын осында тапсырған. Енді оқу жылының ортасында дәстүрлі форматта оқитындарын біліп, төбелерінен жай түскендей болып отырғандығын айтады. Онлайн обучение мне было удобно. Менің университетке келіп оқитын жағдайым жоқ. Үш балам бар, бәрі кішкентай. Үйде қалдыратын ешкім болмаған соң бүгінгі жинақ Алысқада көтеріп келіп отырмын. Онлайн үйден оқуға болады деген соң ғана осы оқу орнына тапсырдым. Жыл басында бізді жинап алып, 21 ақпаннан бастап сабаққа келіңдер дейді. Енді білмеймін, балаларыма күтуші жалдаймын ба? Нарзангүл Жәнібекте қашықтан оқуға болатынын біліп, мектепке мұғалім болып жұмысқа тұрған. Қызметтік жолын енді бастап келе жатқанда, екінші жоғары білімін алу үшін тағы да жұмыстан шығуына мәжбүр. Одан бөлек университет басшылығы оқу ақысы алдағы жылы көтерілетінін айтыпты. Оқу ақысы бізге басында кірген кезде договор бойынша 336 мың теңге. Ал жаңағындай жиналыста айтылды, енді 555 мың, примерно біздің есептеуіміз бойынша 555 мыңға көтерілді деді. Оқу ақысы келе жылдан бастап көтеріледі. Сіздер ішкі жана іштей оқып жатқандағылармен бірдей оқу ақысын төлейсіздер деді. Оны жыл басында сіздерге айтты? Жыл басында ешкім ештеңе айтқан жоқ ондай. Университет ректоры бұл өзгерісті білім және ғылым министрлігі бекіткен бұйрықпен байланыстырып отыр. Яғни 2021 жылдың қаңтарында шыққан нөмірі 137-ші құжатта көрсетілгендей, педагогикалық кадрлардың сапасын арттыру мақсатында студенттердің 80% дәстүрлі форматта оқуға талап етілген. Өкінішке орай көп әріптестер бізде қашықта орналасқанмын, басқа қалада өмір сүремін, маған ыңғайсыз, көп балалы анамын деген сияқты өздерінің өтініштерін айтып жатыр. Соған сәйкестендіріп, біз оларды қайта-қайта университетке шақыртпай, сол кісілерге жағдайларына орайландырып, біз бір ай жаңағыдай университеттің қабырғасында осы бірінші семестр, одан кейін тағы да бір айдың көлемінде жазда өздерінің емтихандарын жабуға, сонымен қатар жаңағыдай сабақтарын алуға, дәрістерін алуға, оларға ыңғайлы уақытта ыңғайландырып, жағдайын жасауға тырысып жатырмыз. Даулы мәселенің шешімін анықтау үшін білім және ғылым министрлігіне шығып жауап алмақ болдық. Олардың пікірінше қашықтан оқу деген ұғым білім сапасына кері әсер етеді екен. Болашақ педагогтарды даярлауда бұл ұғымды мүлде жою керектігін айтады. Сырттай оқу формасы емес, тек қана қашықтан оқу технологиясын пайдалана отырып оқитындығын білген болатын алдын ала. Енді 20% ол өтті, бір семестр олар онлайн оқыды. Бұл университеттерге жалпы академиялық екінің берілді, және келешекте сол өзінің мына кестесін жасау, академиялық кредиттерді жыл бойы қай уақытта, қай кезеңде игеруге болады деген мәселенің барлығы университеттің өзі белгілейді. Университет басшылығының айтуынша, алдағы жылы жоғары оқу орны білім министрлігі бекіткен бұйрыққа сәйкес жұмыс істейтін болады. Яғни қашықтан оқимыз деп келген студенттер енді екі жылын дәстүрлі форматта оқуларына мәжбүр. Ұлағат Арғын, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы.